Аллах сүйген салих адам болсын салих, бәрік саған Мухаммаду Расулуллах саллаллаху алейхи вассалям. Қоғамда кірлеген хақ ислам дін менен ақиқат үндеген, я Мухаммад Раббымыз бір деген, жолымен жүр деген, жәннатқа кір деген, я Мухаммад. Атқардың шын жетік пайғамбар міндетін, Алланың жеткізден Құран мен құдіретін, көрсетіп құрметін, орындап сүннетін, аңсайды үмметін Расулулла. Екі дүние жарық саған, сүннетің бар табыстаған, я Мұстафа пайғамбарым саллаллаху алейхи вассалям. Жетімге дем берген, жесірге түр берген, бар жанды тең бөрген, я Мухаммад. Үммет деп тебіренген, дінім деп емренген, мінезі ең көркем, я Мухаммад. Атқардың шын жетік пайғамбар міндетін, Алланың жеткізден Құран мен құдіретін, құрметін орындап сүннетін, аңсайдай үмметін Расулулла. Жетік пайғамбар міндетін, Алланың жеткізден Құран мен құдіретін, көрсетіп құрметін орындап сүннетін, аңсайды үмметін Расулулла саллаллаху алейхи вассалям. Қадірменді жиналған көпшілік қауым, ағайын туысқандар, әуелі Алла Тағалаға сансыз шүкірлер болсын, пайғамбарымызға сансыз салаттар болсын. Бүгінгі мынау жиналып отқан дәстүрімізді білесіздер, бұл ақиқа дейді. Біз мынау жексен деген бәріміздің бауырымыз, осы жексен бауырымыздың үйінде Алла Тағала үлкен бір байлық беріп отыр. Ол президент келді кеше ғана, осы Абдуғаппар ұстазымыз Салахиддин Аюбидің атынан Салахиддин деп
баламыздың атын ат қойды, азан айтып. Мінекі соған беріп отқан ақиқа дәстүрдеміз, иншалла осы ақиқаны осы молда имамдарымыз бар, ғұламаларымыз бар, осы кісілерден құдай қаласа уағыз насихатпен иншалла. Жалпы ақиқа дегенімізде бұны білмейтіндеріміз бар. Бала тәрбиесі, жалпы исламдағы отбасы мәселесі болсын, осыны уағыз насихат отырсақ иншалла, ішіп жеп отырып әрі рухани азығынан алсақ, енді бісміне бір дұға қылып жіберейік иншалла. Амин. Алхамдулиллахи раббил алямин вал ақибату лил муттақин вассалату вассалам аля расулина Мухаммад ва алихи ва асхабихи ажмаин. Алла Алла берекесін беріп, еліміз өркендеп дами берсін, алдарымыз көбейе берсін. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Ал енді ішіп жеп отырып жаңа айтпақшы, жүрекке де рухани ас керек, рухани нәрі керек иншалла. Бүгін осы жексен бауырымыздың шағына көп-көп дұға қылайық иншалла. Салихадин баламыз құдай қаласа үлкен ғұлама қарилардан болсын құдай қаласа. Сол үшін мынау мен алғашқы уағыз насихатты осы арыстан десе арыстан, арыстан деген атты жай анау мынауға бере бермейді өзі. Арыста бір бойында арыстанның қасиеті бар. Осы бүткіл Хазіреті Алиге де сол арыстан шер деген ат қойған жоқ па? Хазіреті Алиға шер деген ат қойды. Шын мәнінде сондай Хазірет Али сияқты болсын. Сондай Хазіреті Али сияқты бүткіл өмірін исламға арнап жүрген, Құранға арнап жүрген, пайғамбар сүннет арнап жүрген, қаншама кісіге иман ислам келі себепші болып жүрген, сонау Бәйдібек ауданы үлкен бас имам болған жаңа арыстан деген білді үлкен ғұлама молдамыз бар. Мен сол кісіге берсем иншалла. Бисмилла. Әлгі сөйлейтіндер көп, бірінші папылаты бердім, әреке. Ана папылаты бердім. Әкбар қажы, иншалла. Сізге бір жіберіп қойдым, әйтпесе өзімнің сәкіңе бермей. Сәкің... Енді Сейд Ахмет, бұл кісі алдын ала қыстырғаннан кейін бір жіберіп отырмын, мен айып етпеңіз енді. Бісміллә. Алхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулилла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла тағаламызға сансыз мақтаулар болсын, шүкірлер болсын. Бір сондай берекелді жақсы уақыттарда Алланың қалауымен мына дастархан басында керемет үлкен бір бауырларымыздың ішіндегі бір ерекше болған жексен деген бауырымыз арнайы айтып отырмын. Себебі мен биыл көп айтып отырмын. Биыл дінге қызмет қылғандардың көбісін Алла тағалам Акбар қажылық нәсіп етті. Ол қыздар сыйлап жатыр, бір сондай керемет берекелі жыл болып жатыр. Алла тағалам осындай қуаныштарымызды ұзағынан сүйіндірсін дейміз иншалла. Мына бүгінгі беріп жатқан ақиқасын Алла қабыл етсін дейміз. Мына дүниеге келіп жатқан баламыздың, Салахаддин баламыздың ғұмырын ұзақ, өмірі қайырлы, берекелі, білімді, парасатты, ата-анасын қуантатын, елімізге, дінімізге қызмет қылатын берекелі ұрпақтарын етсін деп Алладан сұраймыз иншалла. Жалпы мақтау тек қана Аллаға жарасатын бәріміз білеміз. Осында толық барышасы намаз қан кісілер. Енді мынау ұстаздар келгенше деп бір Алланың қалауымен бір екі ауыз сөз айта тұрамыз. Ұстаздар келгенше мына пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям салаваттары болсын дейміз. Расында да ол кісі тура осы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям туылған айы Раббил ауал айында отырмыз. Алланың қалауымен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның өзінің өмірін, денсаулығын, уақытының барлығын тек қана дінге арнағандығын баршамыз білеміз. Сондықтан да Алла тағалам Құранда өзі бастап бүкіл періштелерді қоштатып бізге өсиет қылады. Пайғамбардың аты аталғанда саллаллаху алейхи ва саллам деп сәлем салават айтуды бізге бұйырып қойғандықтан біздер мұсылмандар оны қуана-қуана қабылдап айтатынымыз болса да белгілі. Жалпы біз мына жайылған дастарханға қарап отырып, сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам замандағы болған бір оқиғаны айта кеткім келіп отыр. Бір күні пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам Абу Бакр екеуі отырған кезде Жабрил алейхиссалам келіп, сөйтіп Жабрил алейхиссалам біле тұра пайғамбардан сұрайды. Мына Абу Бакрге не болған дейді. Абу Бакрге қараса, үстіндегі киімі жыртық, соның әуреті көрініп қалмасын, намазда ашық қалмасын деп әуретін жыртық жерін, бұл әурет деген кіндік пен тізенің ортасы ғой енді, сол жерлерде
киімінің жыртығын жамайтын мата жоқ, ине жіп жоқ. Соны шөппен байлап қойған екен Абу Бакыр, ауратым көрініп қалмасын деп. Сондай жағдайда өмір сүрген де ол кісілер. Сонда Жәбірейіл алейхиссалам айтады: сіз Абу Бакырге айтыңызшы дейді, Алла тағала бұл Абу Бакырге сәлем айтып жатыр дейді, және осы күйіне разы ма, разы емес па деп сұратып жатыр дегенде пайғамбар салам: е Абу Бакыр, қасымда Жәбірейіл алейхиссалам тұр, ол саған Алланың сәлемін айтып жатыр, және осы күйіңе разысың ба, разы емессің ба деп сұратып жатыр дегенде Абу Бакыр разиаллаху анху жылап көпке дейін өзіне келе алмай, кейін барып есін жинап, қалай разы болмайын деп жауап берді дейді. Тамақ түгілі киім жоқ, тамақ та жоқ, киім де жоқ. Сондай заманда Абу Бакырдан Аллаға разысың ба десе, қалай разы болмайын деп жатыр. Сол үшін де сондай сахабаларға Алла Тағалам Құранда бірнеше жерде радиаллаху анхум ва раду анху деп келтіреді. Алла оларға разы болды дейді, олар да Алладан разы болды дейді. Мынандай дастарханда отырмыз, біздің бабаларымыз көрмеген. Сол Алла Тағалаға шүкір етіп қояйық. Қазір ораза намаз тоқтықта деп жүрміз, ертең Алла біледі, сол Абу Бакырдың заманындағыдай қиыншылық келіп қалатын болса, кімнің қай бұрышқа тығылып қалатынын, кімнің қай жаққа қашып кететінін оны Алла біледі. Сондықтан біздер шүкір айтайық. Алла тағалам Құранда айтады: менің нығметтеріме шүкір айтатындар өте аз, бірақ шүкір айтатын болса мен оған еселеп арттырамын деген аятты баршаңыз білесіздер. Сондықтан да біз барша істерімізді бастағанда сол Алла тағалаға шүкір айтумен бастасақ иншалла. Жалпы мынандай мәселені айта кеткім келеді: әйел босанғаннан кейін немесе мынау ай сайын келетін нәрсе келіп жатқан кезде үйде ұрыс дау жанжал көбейеді. Біз мына мешітте болғаннан кейінше сол нәрсені байқап қалдық. Өйткені мешіт болғаннан кейін келеді да кейбір кісілер, осындай болып жатыр, бұндай болып жатыр, үйде дау жанжал көбейіп жатыр деп. Сонда ақырындап сұрастырып әңгімеге тартып нетіп отқан кезде көбінесе босанғаннан кейін немесе жаңа ай сайын әйелдерде болатын нәрседе, оны осы кезде олар намаз оқи алмайды ғой, ораза ұстай алмайды, құран ұстай алмайды, намаз. Бірақ осы жерде ол кісілер субханалла, әлхамдулилла зікірлерін, астағфирулла сияқты зікірлерін айтып жүру керек әйелдер. Сол тазаланғанша айтып жүру керек. Неге деген кезде осы кезді жындар пайдаланып кетеді. Осы кезді жындар пайдаланады да әйелдерімізді сөйтеді да өзімізге қарсы қоя береді одан кейін. Сондықтан ол нәрсені әйелдерімізге айтып қой. Сөйтсем біреу айтады: біз әйелдерді жинайық, сіз айтыңыз дейді. Жүрек сол әркімнің әйелін көшеде ұстап алып уағыз айтып, жұмада естідіңіз ба, осындай жерде естідіңіз ба, өзіңіз айтыңыз әйеліңізге, қызымызға, баламызға деген сияқты мәселелер. Одан кейін бір нәрсе, жалпы тағы бір мәселе айтылатын. Мына кейбір жастар жаңадан үйленгеннен кейін көшіп қонып жүреді. Көшіп қонады да, квартираға барады, анда барады, мында барады, болады кейде. Кейбір үлкен жастарға да кеп қалады Алла тағдырына жазса. Сондағы айтарымыз, бір үйге көшіп барған кезде, мына сол көшіп қонып жүрген кезде көп адамдар мән бермейді, бірден барады да көшіп ұйықтап жатып жүре береді да, көбінесе байқасаң сол семья қырылысып жатады. Себебі мынау жын деген нәрселер бос үйлерді пайдаланады да. Сол үшін жаңағыдай бір шелек суға құранмен дем салып өзіңіз оқып, сосын сол сумен полды жуып, терезе есіктерін сүртіп алып барып тұрған жақсы болады. Одан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи айтады: кімде кім түнде жатарда аятын курси дұғасын оқып жататын болса, сол үйдің отбасы таңертеңге дейін барлық жамааттан аман есен шығады дейді. Міне осы нәрсені де әдетке айландырсақ, сөйтіп ағай туысқанға да айтсақ осы нәрсені, аятын курсиді оқып жатуды әдетке айландыру керек үйде. Мына жалпы осы отырған баршаларыңыз, баршамызға өзіме де бірінші керекті бір мәселе айта кеткім келеді. Бір патша үш уәзірін шақырып алып айтады: қолдарыңа бір бір қап бос қап, анау бақшадан барып жеміс теріп әкелесіңдер, сендерге ешкім жәрдем бермейді. Ана әбден ақ саусақ болып отырып қалған ғой енді ол кісілер, ешкім жәрдем бермейді, өздерің жаяу барасың, теріп әкелесің менің алдыма. Сонымен біріншісі басшым айтты дейді да, басшылық айтты дейді да, шауып кетеді жаяу. Екіншісі болса анау біріншісі кеткеннен кейін артынан ол да кетеді, не болса соның артынан жүре берейінші деп, бір мәнісі болады. Үшіншісі болса сол патша менің қабымды ашып көреді дейсің ба, сол жаққа барып жүрейін мен көшеде, сол қап ұстап алып жұрттың алдында абыройын төгіп деп, ол бау бақшаға бармай ақ көшеден не болса соны салады да толтырып қайтып әкеліп қоя салады.
кешке қарай ана біріншісі барады да, менің патшам сұрады ғой деп, ең әдемі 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 түрлі жемістерден салып толтырып әкелсе, екіншісі болса, осының бәрін ашып көреді дейсің ба деп, астына не болса соны салып, бетіне қарай әдемі әдемі жемістер салып, екінші уәзір де келеді. Патша шынымен де үшеуінің де қабын ашып қарау уақыты болмайды да, сақшыларға айтады, мынау үшеуін де үш камераға тықтасаңдар, бір айға дейін ешкім тамақ апарып бермесін, сол қаптағы нәрсесін өздері ішіп жесін соны. Сонымен бір айдан кейін ана біреуі санаторияда жатқан сияқты қуанып шығады, әртүрлі жеміс терген ғой енді. Екіншісі болса өліп қаласыз деп ішіндегі жарайтын зорға тауып, ол да айтар аман есен шығады. Үшіншісі соның ішінде болса да, сол сияқты ағайындар, бәріміздің қолымызда бір бір қап бар, Алла тағала берген. Соған қазір сөйлеген сөзіміз, тапқан дүниеміз, жұмсағанымыз, жақсылық жаманымыздың бәрі сол қапқа салынып жатыр. Ертең Алланың алдына барғанда сол қап ашылады, ешкімге ренжіе алмайсыз, өзіңіз жинағансыз, өзіңіз тергенсіз сол нәрсені. Бір патша өзінің бір ұстасы келіп, ағаш ұстасы үй салатын. Патшеке, маған рұқсат беріңіз, мені зейнетақыға шығарыңыз, мен шаршадым, қолымнан күш кете бастады, пәлен жыл сізге қызмет қылдым десе, мен байқамаған екем, ренжімеңіз, бірақ бір өтінішім бар депті патша. Мына бір көлдің жағасынан бір әдемі үй салып бер, біздің қазынадан, одан кейін сіз зейнетақыға шыға беріңіз. Бір жылда салынатын үйді үш айда бітіріп, әлгі ұста патшаға міні салып қойды, міні кілті, енді мені босатыңыз десе, сіз енді ренжімеңіз, сонша жыл қызмет істедіңіз, сізге біз дұрыс не жасай алмадық, сондықтан мынау кешегі салған үйді сізге сыйға тартамыз дейді. Сөйтсе ана кісі, оны білгенде мен ана үйді дұрыстап салатын едім ғой дейді. Сол сияқты әркім жұмысында істеп жатқан ісі, өзіміздің атымыз сол болады ертең, абыройымыз сондай болады. Сол үшін пайғамбар сасам айтады, әр адам өзінің ісінің маманы болсын дейді. Қандай мекемеде жұмыс істейсіз, сауда істейсіз ба, жоқ бір басқа нәрседе істейсіз ба, біздің исламға кір келтірмей жүріңіз. Өтірік айтпай, бәле жаппай, алдамай, жылдамай, бәле жаппай жүріңіз. Кез келген саладағы жігіттерге айтып отырмыз, сіздің бір істеген қателігіңіз үшін исламға, болса да исламға жабылмайсыз ғой, сіздің кемшілігіңіз ғой, бірақ адамдар солай көреді да, міне мұсылмандар деп. Ал сіз сол қанша мұсылмандардың атына кір келуге дәл сіз себепкер болып қаласыз да, Алла сақтасын. Міне осындай мәселелерге кішкене көңіл бөлсек ағайындар. Мынау жаңа жыл келіп қалды, қанша адамдар қуанып, құда қаласа баласының көзін шығаруға салют алып жатыр, үйін өртеуге, қолын талқандауға әйтеуір шапқылап жүрген кейбір кісілер, тараптар бар. Бұл жаңа жыл христиандардың мерекесі емес, мұсылмандардың да мерекесі емес. Жаңа жыл деген 2014 жыл бітті, 2015 басталып жатыр. Не қылады енді, өліп кетеміз бе? Жай цифр ауысып жатыр. Цифр ауысып не қыламыз енді? Мен танитын біраз намазхан жігіттер сол күні кешке екі рәкат намаз оқиды да, мынау өткен жылымыздағы істеген кемшіліктерге кешірім сұрайды. Сол жылдағы Құдайдың берген жақсылық нығметтеріне шүкір айтып, мына келе жатқан жылда Алла тағалам хайырлы берекелі ете көр, біздің адамдардың күнәдан сақ болуын нәсіп ет деп дұға қылатын жігіттер бар екен. Ал кейбіреулер сол үймемей арылып қаңғып, түнімен күнімен небір нәрселерге ұрынып, соңы жақсылықпен аяқталып жатқан жоқ. Соған қарап отырасында, альхамдулилла дейсінде, Алла тағала мый берді, ақыл берді, әркім арқалай жұмыс істетіп жатыр да. Мен бұрын адамдарға ренжуші едім, мен сыртынан айтқан немесе исламға қара күйе жағып жатқан сияқты кісілерге ренжитін едім, мына бір оқиғадан кейін ренжімейтін болдым. Бір кісі көршісі арақ ішеді екен, соған айтады екен де, сен арағын қойсайшы, намазға жүрсей десе, анау сен маған неме ақыл айтып жатырсың ба деп айқайлап шығады екен. Сонда, жоқ, мен саған ақыл айтып жатқан жоқпын, жай мұсылмандық көрші ақысын айтып жатырмын десе, анау боқтап боқтап кетеді екен. Бір күні солай бір тағы да бір мемлекеттік істермен ішіп келе жатса, бір мемлекеттің қамында жүрген адам болса, ана кісі есік алдында бір жұмыс істеп тұр екен, намаз оқитын кісі. Сонда ана кісі көріп, өзі ашуланып кеткен адам, өзі мас адам, ана намазхан кісіні көреді, айқайлап боқтап немен ұрарын білмей, өзінің есік алдындағы
ішінде қоқыс толған шелегін алып, соны лақтырып жүреді анам мұсылманға. Ол болса да оған жетпейді, бірақ соның агородына түсіп, ол кісі іштен істемей өзінің шаруасын істей береді. Бұл боқтап жаман сөз айтып үйіне кіріп кетеді. Ана кісі тұрады да мусордың бәрін жинайды, қоқысқа тастайды, ана төбеден түскен шелегін туралап, дұрыстап, ремонттап, жарайтын қылып, ішіне жеміс жидек салып, ертеңіне анау бас жазылды ау дегенде есігін қағып үйіне кіреді. Сөйтіп кеше айқайлағанын біледі, мусор лақтырғанын біледі. Енді ұялып ана кісінің алдында не айтарын білмей тұрып қараса, қолындағы өзінің шелегіне жеміс жидек салып келіп тұр көршісі. Сосын сасқанынан, мен сізге мусор лақтырып едім, сіз маған жеміс жидек әкеп тұрсыз ба не деп еді. Ана кісі, мұсылман кісі, әркім өзінде барын береді депті да. Сол сияқты кім жаманшылық істеп жатыр, кім басқа жаман сөз айтып жатыр, бары сол да бейшараның. Кім жақсы сөз айтып жатыр, кім жақсылық істеп жатыр, оның бары сол да. Сол сияқты ағайындар, бауырлар, Алла Тағалам баршамызды өзінің разы болған мұсылмандардан етсе екен деп сұраймыз. Мына жексен бауырымыздың Алланың разылығы үшін деп міне құрбандығын шалып, сіздер мен біздерге дастарханын жайып қызмет қылып жатыр, құрметтеп шақырды. Алла Тағалам сол бауырымызды құрметтесін, қадірлесін, сондай жақсылықтарды баршамызға да нәсіп етсін иншалла. Және де Алладан сұраймыз, біздің елімізге Алла амандық берсін, абырой берсін. Мына біздің мұсылмандарымыздың намысты, білімді, парасатты болуын нәсіп етсін жаратқан. Мына дүниеге келіп жатқан ұлдарымыздың Алла Тағалам өзі разы болған, иншалла елімізге жаны ашып қызмет қылатын берекелі ұрпақтан етсін деп сұраймыз. Мына қасында үлкен-үлкен имам кісілер отыр, солардан бұрын сөз бастап жіберіп кешірім сұраймыз. Осы үлкен кісілерге де қалеке сөз беріп қойсын. Субханака аллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк. Арихи Алла разы болсын. Шын мәнінде бір үлкен мән мағыналы уағыз насихат болды. Иншалла жаңағы осы жексен бауырымыздың мінекей Салахиддин деген баламыз дүниеге келіп жатса, Салахиддиннің артынан көптеген құда қаласа келін қос қосын егіз алып келе берсін құда қаласа. Екі қыз да келіп бір ұл екен ғой құда қаласа. Тағы да қос қосынан келе берсін ұл да қыз да құда қаласа. Неге жәннат ананың табанының аяқ астында деп отыр, олда да үлкен мән мағына жатыр ғой. Біз әйелімізді құрмет ету, ол әпкемізді, қарындасымыз, жеңге, келінімізді, анамыз құрмет ету түсінейік. Әйеліміз құрмет етпей, сек ол не болды сонда? Біз қандай өнегелі отбасы боламыз? Ал енді келесі сөзді де мен осы біздің серкәрім қажы мешітіміздің бас имамы, ол кісі сонау Алматы облысында ең мықты-мықты мешіттерде үлкен жамағаттарда имам болған, ұстаз болған таудың жігіті, жалпы мешітіңіз бүткіл Қазақстан халқының, бүткіл мұсылмандардың бірлік ынтымағы керек иншалла. Бірлік ынтымақ бар жерде берекет бар. Ең керегі бейбітшілік, тыныштық бізге ағайындар. Ислам мемлекеті деген Сирия, Ирак, Ауғанстан, Пакистан қаншама ғасырдан келе жатқан ислам деген мемлекетіңіз не болып жатыр қазір? Ойламаңыздар, бұл да Алланың жіберген жазасы, түсініңіздер. Значит, сол Құранмен, сүннәтпен, сол дұрыс жолмен жүрмеген Алла бұл жазалады деп отыр деп түсініңіз. Біз енді тәуелсіздік егемендік алдық ағайын. Енді біз осы тәуелсіздік егемендік азаттығымыз мекен мықты болу үшін сіздермен біздің арамыздағы ауызбіршілік керек та. Ал ауыздық керек емес бізге. Фитна керек емес. Сен ана жамағат, мына жамағат деп бір-бірімізді сыртымызда ғайбаттап, жамандап, бұл керек емес. Біздің патшамыз бар, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы. Біздің Қазақстан, бүткіл мұсылман басын біріктіріп отырған бір мекеме бар, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы. Мүфтия. Біз патшаға, мүфтиге бой ұсынамыз. Сол діни басқармасының шаңырағына біріктіреміз Қазақстанның халқы, мұсылман халқы, имам мағза, Абу Ханифа мазхабы. Мінекей осы жолда Құдай адастырмас иншалла. Сол кезде бірлігінде болса, Қазақстан дүниедегі тек ислам елі емес, бүткіл әлемдегі ең дүркіреген мықты мемлекет болады жігіттер. Сол үшін иншалла мен келесі сөзді Сейд Ахмет деген мінекей
пайғамбарымыз бір аты ғой ахмет сайт, енді осы сайтты негізі қожалар қояды деді. Бұл кісі енді қожалар сәл жиен болғаннан қой жіберді да, енді әйтсе сайтты тек қожалар алады, сайт таза қазір фатимадан келетіндерге не қылады. Сол үшін сайд ахмет осы үлкен ғұлама ғалым жігіт, иншалла өзбекстанда талай жыл оқыған, хужураларда қараны мен қарасу мен хужурада оқытып қой деді ғой. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті бауырлар, Аллах Тағаланың разылығында, Аллах Тағаланың жәннатында, Аллах Тағаланың жақсы жазасында ұшырасуды Аллах Тағала барлықтарымызға нәсіп қылсын. Жалпы өздеріңіз білесіздер, Халиулла ұстазымызға Алла разы болсын, кешегі жұмада айтқан сөзін бұл кісінің құлағындағы қойыпты. Негізі бұл кісі кеше кішкене шет жағасын айтқанда, бірінші Халиулла ұстаз, бірінші мен сізге рахмет айтқан едім. Неге? Себебі сіз ол жерден ешқандай бір пайда көріп тұрған жоқсыз. Мысалға кеше бір мешітке біз біраз жамағаттан не қылғанбыз, қаржылай не жинағанбыз. Сол кезде оның алдындағы жұмада Халиулла ұстаз бір екі ауыз айтты, бірақ Халиулла ұстазға Алла разы болсын, ол кезде ол кісінің ешқандай содан бір пайда көрем, бір нәрсе көрем, бір нәрсе деген жоқ. Мақсаты Аллах Тағаланың разылығын табу болды. Алла разы болсын ұстаз сізге. Иншалла мынау істеп жатқан істеріңізге береке берсін. Бүгінгі мынау дастархан егесі бауырымызға да Алла разы болсын, қабыл болсын ниеттері. Жалпы жаңа мен әріптесім Арыстан бауырым айтып кеткен сияқты, мынау қазір үлкен сынақ уақытысы келе жатыр бауырлар. Мынау жаңа жыл туралы кішкене бір екі ауыз айта кетейін деп отырмын. Бұл енді негізі антирекламаның өзі де реклама дейді ғой, сіздерге бұл реклама деп есептемеңіздер. Жалпы жаңа жыл туралы айтайын дегенім, бұл біздердің мемлекеттің ресми жаңа несі мейрамы болғандықтан біз оған итағат етеміз, ешқандай қарсылық неміз жоқ. Бірақ та негізі жаңа жылдың шығу тарихын сіздерге азғантай ғана мысал келтіріп айтайын. Европа елінде мынандай оқиға болған екен. Ол кезде олар христиандық келмеген уақытта олар шыршаны құдай деп табынады екен. Шыршаны құдай деп табынғаны соншалықты олар қарайды екен шырша. Қыста да жап жасыл, жазда да жап жасыл. Сөйтеді екен де, зимой летом одним цветом дейді екен де, жаңағы табынады екен. Құдай ғой, значит, басқа ағаштардың да қысқа қарай жасылдығын, жапырағын тастайды. Мына шырша неге тастамайды? Значит, бұл құдай ғой, бұған біз табынайық деп айланады екен сол шыршаны. Сөйтіп айланып, сол құдайды шыршаны құдай деп айланып, өздерінің сондай бір іс амалдарын жасайды екен. Қараңыз мына жерде бір деп қойыңыздар осыны. Енді екіншісі, Аллах субханаһу ва тағала біздерге қажылықты парыз етті, білесіздер. Сол қажылықты парыз еткенде Қағбаны біздер тауап етеміз. Қараңыздар, ұқсай ма ұқсамай ма, ұқсастық бар, иә, мына жерде Аллах біздерге бұйырып жатыр Қағбаны тауап етуге, шайтан лағнет бұйырып жатыр шыршаны айлануға. Бір деп қойыңыздар осы жерде. Екіншісі, Аллах субханаһу ва тағала біздерге бұйырып жатыр сол Әл-Харамға жақындаған кезде, худудтан өтетін кезде ихрам киюді бұйырып жатыр, иә. Бәріміз ихрам киеміз, ихрам парыз, ихрам киеміз бәріміз. Ал шайтан лағнет адамдарға бұйырып жатыр, сен маймыл болып киін, сен ешек болып киін, сен мышық бол, сен қоян бол, сен ит бол деп бәріне сондай киім кигізіп қойып жатыр. Қараңыздар, шайтан лағнеттің амалы қандай, Алла субханаһу ва тағаланың бұйрығы қандай. Біздер Қағбаны айланған кезде ихрам киіп айлансақ, шайтан лағнет азғырып жатыр біздердің балаларымызды, маймыл болып киін, ешек болып киін, мышық болып киін, тағы сөзге хайуандардың бәрін киім киін, бірақ адамның киім киме деп жатыр. Болмасам бір қаншердің киім киіп, өткенде қызымның несі болған екен, соған мен қызыма бармайсың деп бардырған жоқпын, бірақ қызымды алып кетейін деп, ертерек барып алып кетейін деп барсам, бір кішкентай бала жүр, қарасам қаншердің киім киіп алыпты, пират болып бір көзін жауып алыпты, қаншердің киім киіп алыпты да жаңағы. Қараңыздаршы мына жерде тағы да біздердің бір түсінбей жатқан мәселеміз осы бауырлар. Жалпы басқа мұсылмандарға да осыны жеткізуге тиістіміз. Аллах біздерге бұйырған Қағбаны тауап етуге, Қағбаға бара жатқанда, худудтан өткенде ихрам киюге бұйырған. Және қараңыздар, соңында қажылыққа барған кісі жақсы біледі, қыблаға қарап тұрып зәмзәм суын ішеміз тілек тілеп Аллах тағаладан сұрап. Бұлар не істейді? Бұлар тура 12 болған кезде
итке берсең ит ішпейтін суды алып алады да бірін бірін соқтырып тілеп тілеп ішеді. Қараңыздар, сол жаңағы ішіп жатқан суын итке беріңізші, ит ішпейді соны, ал адамдар соны ішеді. Міне осы жерде тағы да біздердің жетіспей жатқан дүниелеріміздің тағы бірі сол, біздер шайтан лағнетке тас атамыз, иә, хажға барған кісілер біледі. Шайтан лағнет, жамаратқа барамыз да, үлкен шайтан, орта шайтан, кіші шайтан деп лағнеттерге тас атамыз жеті жетіден. Ал бұлар сағат 12 болған кезде аспанға салют атады. Ол басқа осындай ұқсастықтарының барын көптігі соншалықты Алла субхана ва тағала біздерге бұйырған нәрсеге керісінше жасатуда мына жерде. Сондықтан бауырлар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның мына бір хадисі бар: «Хақу муслима аля муслими ситтун», мұсылманның мұсылмандығы хақысы алтау дейді. Осы алты хақымызды бірін бірімізге өтеп жүрсек, оның ішінде жақсы бір сөздеріміз болатын болса, жақсы бір насихатымыз болатын болса, бір бірімізге бір жақсы бір шариғи мәслихатымыз болатын болса, шақырған жеріміз болатын болса, ауырған болатын болса, және дүниеден өткен болса жаназасына қатысу, міне осы алты біздердің өзіміздің мойнымызда бір бірімізге хақларымыз бар. Одан басқа мынау дүниеге келген балаға жақсы ат қою да баланың әке шешесіндегі алдындағы хақысы екен. Біз дүниеге келген баламызға жақсы ат қою, машалла жаңа Салахиддин деп ат қойған екен, машалла, өте керемет ат. Исламға сондай дәрежеде қызмет еткен адамның атын қойыпты Аллах тағала, иншалла ол сол баламызға да исламға қызмет етуді нәсіп етсін, және осы жердегі дін жолында қызмет етіп жүрген және дін жолында дін үйреніп жүрген бауырларымызға да Аллах тағала сол исламға қызмет етуді нәсіп етсін. Жалпы алғанда жаңағы 90 ауыз сөзімнің тобықтай түйіні, бауырлар, Алла субхана ва тағала біздерге бұйырған нәрсені біздер орындамаймыз да, шайтан лағнет бұйырған нәрсені біздер орындап жүрміз. Ихрамнан, ихрамын шешкеннен кейін, жаңа қажылықтан қайтқаннан кейін біздерге өздеріңіз барлық білесіздер, бір Құран кітапты және зәмзәм суды сыйлыққа береді. Біздер ал мына жер мектептерде ше, мысалға мектептерде біздер өзіміз ақша беріп жібереміз баламызға, жаңа өтірік ана бетін мақтаменен жауып алған өтірікші адам, өздерінің мұғалімдері сол өтірікші, сол адам сол несін сыйлығын, жаңа сіздің ақша берген сыйлығыңызды, оның ішінде құдай біледі сол берген ақшаңыздың бәрін толық игерді ме, игерген жоқ па, бір 5-10 теңгесін қалтасына қыстырып қалды ма, оны Аллах білу керек, біз білмейміз оны, бірақ соны сыйлық қылып сіздің балаңыздан беріп жібереді, сол балаңызды сіз алдап жатырмыз. Кішкентай кезімізден өтірікке, жалғанға, алдауға үйретіп жатырмыз. Сол бір жігіт айтады, мен дейді Аяз атаның өтірік екеніне 3-ші класта сендім дейді. Неге десем дейді, 11-ші класта оқитын бір Матай деген бала бар еді дейді. Қарасам сол Матай дейді, бет аузын мақтамен жауып, жүгіріп барып қасына, Матай кәмпит берші деп айттым дейді. Содан бастап өтірік екендігіне сендім, содан келдім дейді. Оған дейін сеніп жүргенде жаңа өтірік жалған нәрсеге. Сондықтан бауырлар, дүниеміз жалған нәрседен тұрғандықтан жалған нәрседен ықтият болайық. Баламызға жақсы нәрсені үйретейік, Аллаһтың бұйрығын үйретейік. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі бар: «Иза арафал гулам ямину ан шимали фамуруху биссала». Егер балаларыңыз оң қолы мен сол қолын ажырататын жататын болса, оған намаз үйретіп қойыңдар деген хадис бар пайғамбарымыз. Сондықтан құрметті бауырлар, Алла разы болсын, істеп жатқан іс амалдарыңыз Алла әжірі сауаптардан жазсын. Иншалла мынау дүниеге келген баламыздың бауы берік болсын, өмірі ұзақ болсын, Аллах тағала барлықтарыңыздан разы болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Біздің сирахмет имам бауырлар разы болсын. Біздің облысымыздағы өте бірлік ынтымақ жарасқан біздің сейіткәрім қажы мешіті, сол жамағат ұйытып отыр осы сирахмет имам. Міне осылай болу керек та, басқа мешітте кейде ырынжыр, кейде міне үлгі болу керек осындай мешітте иншалла. Енді мынау кешіккен кісілерге, жігіттер құлақтарыңыз, кешіккен кісілерге штраф деген бар. Ол штраф қандай? Штраф уағыз айтсын, дұрыс па? Штраф уағыз айтсын, сауап керек болса. Қазақтың мынандай сөзі бар: «Жақсысын жақсысын айт, нұр тасысын» дейді. Есі қариді білетіндер бар ма? А, іле білмейсіздер ма? Есін әміре деген тайыстырып қари, анау кіммен спорт етіп жүрген ше, анау кіммен атын ұмытып қалдым ғой, ана бірімен бүкіл республика бойы танымал қари. Ай, ондай қариларды да туа беретіндер, тудыра беретіндер адамдар аз да енді өзі. Сол есінде қариды
қариға себеп дүниеге алып келуіне себеп жоқ. Ол соны оқытып тоқытып сонда дәреже жеткізген бірінші алла, екінші әкесі. Бұрында жаңағы не дейді, Абай Құнанбайға Абай деді, сендер Абай сияқты бірінші бала тудырмасаңдаршы деген ғой енді Құнанбай. Сол жақты жұрттың бәрі аузына иесін, иесінді кім тудырды мәселесі, соны айтсаңдаршы сендер. Мәселе сода ғой. Сол сияқты иншалла біздің Салахаддин бауырым баламыз да Құда қаласа қари болсын. Жексен, қайда жексен? Құда қаласа Салахаддинді танымал қари болсын иншалла. Ал енді сол Бегайда деген ағамыз бар, сол иесінің әкесі. Ол кісі осы Сәкеннің алдында өсиет кәрім қағазын мешітін гүлде өндіріп жамағатты ынтымаққа алып келген негізі осы кісі. Ал өсиет кәрім қағазын бірінші имам кім болды дейсіздер ғой, өсиет кәрім қағазын бірінші имам осы мешітті қазғанды иесі әмірі болды. Көрдіңіздер ма? Ол кісі осы жерден бұрыпқанда бұл кісіні қалай Алматыға лайық қылып өсірген, қалай бұл біздің жамағатымыздың ынтымағынан. Одан кейін менің дұғам, енді менде көп дұғам, мен батамды алып келіп жатыр олар. Енді өзім мақтамайсыз, кім мені мақтамайды, қайтемін енді, амал жоқ. Мен осы себепшім соқтырдық осы мешітіме десем. Сол мен өсіріп жібердім, батамды алып, енді бір хадиясын жасамады, оны айту керек енді. Одан кейін оның орнына Берік деген имам келді. Беріктен ол жақсы жігіт еді, олды орталықта істеді, орды басты. Қожеке бата беріңіз, Қожеке бата беріңіз, біздер жеміз ғой деп. Батамды алыпты, бір қымыз бір ұрды аузын бар, ондай қымыз бір ұрды енді ол. Білді төлеп аудан бас имам болып жердік. Одан кейін Талғат деген бір найман бауырым келді өзі. Жерлесіміз ғой, Темірланнан біз орда басып болды деген, мен басы Аққоңыр қожамын өзі. Сөзі батаңыз берді, өз күні келетті, тамағым ішіп алады да батамды алып кете береді. Сонымен бір қарасам облыстың имам орынбасарында қалады, енді неөзін басқызын сайлау көлінде. Сөзі отты облыстың орынбасары жіберді. Ол күн өзімнің нағашым енді бұл Бегайдар, әрі қайдағы бәрі нағашым. Бұл облысы бейбітке айтып отырсын алып еді. Сөйтіп бұл кісі де қазір облыстың имам орынбасары болып кетті, орда басы хабарлаңыздар, құттықтап қойсаңыздар болады. Қазір Ахметжан облыстың имамының орынбасары болып барды бұл кісі қазір, Бегайдар ағамыз. Сөйтіп мен мынау Сәкен күні келіп бұл да нағашы нағашы, мен құлағымнан теуіп жаңағы батамды алып жатырмын. Менде қожада мынандай сөз бар, құрал ақынға бата жүрмейді. Соны ұмытпасаңыз, бұл қожа алғанды біледі, беретін қожадан емес білсем, жоқ сіз бересіз деп мен өзім түсіріп жүр постоянно. Енді әзіл ғой, енді ойлап қойсын, мына қожегің бәлеқор қожегің ғой демесін. Ал енді мына әпсәттардан бұрын, әпсәттардан жасы үлкен Бегайдар ағаның, үші ол нағашысы Бегайдар аға, бұл әпсәттардың. Сол әпсәттардан сөз жоқ, кешігіп келді, ол кісі штрафымды екінші жылдан кейін сөз. Сол үшін Бегайдар ағаға берейік, бұл кісінде кеше қажылықта бірге болдық. Бұл кісі кеше минада айтып мені біраз жігіттер отыр, сол барған алдыға бардың дейді, уағыз дейді, жал жая дейді да, қазыға арта жал жая. Біздің уағызымыз әшейін көкшай дейді да. Бірақ көкшай енді анау зор болды, анау қазір жеген қазыға арта әні сіңді, тамыржы болды мына әбегінде отыр, биыл қазы қыбыр. Сол үшін сол көкшайды ішсеңіздер қалай болады иншалла? Бісміллә. Алла тағалаға шексіз мақтау, пайғамбарымызға салауат сәлемдер болсын. Мына елімізде егемендік келіп, кешегі атеистік қауымның, сонда атеистік қауымның қол астында өмір сүріп, аталарымыз жылап дұға қылған сондай уақыттарда иман исламнан айырылмаған, дініне қызмет қылған кісілер болды. Мінекей мына әпсәттар жиенімнің ата бабалары мінекей осы діннен қол үзбеді. Өзіміздің де әкеміз, анамыз өмірінде бір намазын қаза қылмай өткен кісілер екен. Енді сол кісілердің дұғасы, елдің дұғасы мінекей дін ислам қайтып келіп, ақ пен қараны сауап пен күнәні ажыратып, осы жердегі мешіттің бас имамы да айтып өтті, жаңа жылдың сипаттарын, адамдарды қалай алдауын. Аллаға сансыз шүкірлер болсын дейміз осындай ақиқаттың жетіп келгеніне. Мына бүгінгі бас қосуымыз ақиқа, үлкен бұл мейрам. Алла тағала мінекей жексен бауырымызға перзент беріп, сол көптің дұғасын, батасын алайын деп баршамыздың басымызды қосып отырған екен.
енді бұл дастарханның сауабы пайыз бәрекесі артуы үшін, дұғалар қабыл болу үшін бұл дастарханда біздер Алланы ұлықтап, Алланы мақтап, Алланың шариғатын айтып отырсақ, дұға тілектер қабыл болар екен. Періштелер айтар екен, е Аллахым, бұл қауым қарын тойдырып тамақтарын жеп, Алла сені ұмытып қоймады. Олар шүкіршілік қып отыр, тәуба қып отыр, ақыретін ойлап отыр, бір бірін игілікке, жақсылыққа шақырып отыр. Бұл қауымның дұға тілегін қабыл етіп, күнәларын кешіре көр деп періштелер де біздің хаққымызға дұға қып тұрар екен. Және бұл жерге өзі дұға қасиет дарыған, күндіз түн 24 сағат Құран оқылып жатқан, Құран жатталып жатқан бір қасиетті орын. Мына мешіт пен медресе егіз, мінекей бұл жердің адамдары емес, осы мешіт пен медресенің астындағы жердің өзі де бақытты шығар, жердің өзі де мінекей қуанышты шығар. Мынандай бір әңгіме бар, дихандар айтады екен, егін егетін дихандар, мынау огород үлкен жері жеміс бермей қалса, огородтың басына келіп айқайлайды екен, ей жер, енді сен хасыл беріп жеміс бермесең, сенің саған келіп бейнамаздың, алқаштың бір өлігін көмем дейді екен. Сонда жер қорқып дәрі жеміс беруді бастайды екен дейді да. Яғни жердің өзі де осындай қасиетті ғимараттардың түскеніне жердің өзі де қуанышты болды деген жақсылар. Өйткені жерде Құдайдың құлшылығында бұл өз әрбиде өз есінде айналып тұруы Алланың бұйрығын орындап тұр. Бізді арқалап алып, мінекей және 365 күнде өз орбитасында айналып шығу, қатты айналып кетсе, жай жүріп қалса ахуалымыз не болар еді? 4 маусым ауысып кетер еді. Мінекей өз өзінде айналып 24 сағат, мінекей бір сөткіде, мінекей жер де Құдайдың құлшылығында. Сондықтан да жақсылар, біз де Құдайдың құлшылығында болайық. Енді мен енді қалекең айтқанда мына жерден топырақ таппай қалдым, шекемнен тер шығып кетті. Бұл кісі енді біздер ондай бір мақтауға лайық адам емеспіз. Енді нағыз білімнің егесі бұл жерде менің әпсаттар жиенім отыр. Сол кісі халыққа уағыз насихатын айтып берсін деген өтінішім бар. Көптің тілегі қабыл болсын. Мына дүниеге келіп отқан сәбиіміз үлкен азамат болсын. Тек қана атаның емес, халықтың ұлы болып елге ақиқатты жеткізетін үлкен алым қары қажылардан болсын Құда қаласа. Еліміз тыныш бейбіт болсын жігіттер. Дин ислам өсіп өркендеп, баршамыз бір отбасының баласындай осындай ынтымақ берекеде бақытты өмір кешуді бізге, бізден кейінгі ұрпақтарымызға, тақ жәннетке дейінгі ұрпағымызға Алла өзі нәсіп етсін. Және жәннетте де осылай бірге отырып қуануды Алла баршамызға нәсіп етсін. Алла тілектерімізді қабыл етсін. Нағашы, сізді әбден мақтадым енді. Мен бұл бөлем ғой, бұл да менің. Бұл бөлімді де мақтап айтудым ұят болады деп айтқаным ғой жаңа. Бөліп жармай жаңа. Мынау енді 5% бір қажылық ағайындар білесіздер. Бұл республикада бір 20-ға жоқ қажылық фирмасы бар. Соның бірі біздің облысымызда 3 фирма болса, соның біреуі Әлмәрова қажылық компаниясы, абыройлы, беделді. Мынау Али деген ұстазы, мынау Ораза ұстазы, Ораз мырза. Осы Али студиясымен жылда 275 қаржыны алып барып келіп жүрген компания. Соның бір президенті мына Әбсаттар Сыбан мырза, Сарыағаш медресесінің директоры. Ғұламалар кеңесінің мүшесі, мүфтияттың кеше ғана Москвада үлкен халықаралық деңгейде ислам конференциясы болды. Бүкіл араб елдерінен 40-50 мұсылман елінен қатысты. Біздің өзімізден 16 кісіне қатысқан әбеке. 30 шақты делегат, Қазақстанның мықты-мықты ғалымдар сол ерсінде осы әпсаттарды қаншама облыс имамдар қатысып жатқан үлкен ислами конференция болды. Енді ол кісілер өзі естіп қоймай неге жамағатқа келіп айтпайды? Сол кісіні сол конференция не талқыланды? Кешеде Астанада үлкен конференцияға болып кеше барып келді арбан барлығы қатысып. Ол жақта не болды? Осыларды да тыңдасақ деп отырмын иншалла. Ал бисмилла, сөз кезек сізге. Ауза биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллахи раббил аламин вал ақибату лил муттақин ва салату ва салам аля сайидина Мухаммадин. وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قل مت قل نختار نو خوش كيل بستر نو جيكسين باورز أخ خصنا الله سبحانه وتعالى جيكسين باورز أخ خصنا قابل بسن مراد تارن خصل بسن نا دنيا جيجن صلاح الدين بالامزدن الله سبحانه وتعالى عمر جاسن وزاد دين سال بسن عتنا سن كوز قانش بول نسيب بسن الله سبحانه وتعالى бұл Салахиддин баламыздың үлкен сол есін қарилар сияқты жеті қираатпен
қари болу нәсіп етсін. Және дүниедегі ірі ғалымдар сияқты ірі ғалым болып, еліне, елімізге пайдасы тие бер, Алла тағала нәсіп етсін. Қанша үлкен ниет қылсақ, Алла субханаһу ва тағала береді. Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَاعِيَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ پیغمبرز محمد صلی الله علیه و سلم айтып отыр Алла субханаһу ва тағала فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي егер сенен бендерлерім мен жайлы сұраса فَإِنِّي قَرِيبٌ әлбетте мен оларға жақынмын дейді. Бірақ бұл жақын болу деген нәрсе біздердің мынау өлшемдеріміз сияқты масафа мен арақашықтық пен емес, бәлкім Алла субханаһу ва тағала өзі білетін жақындық. فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَاعِيَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ қашан қайсы адам дұға қылса мен оның дұғасын қабыл етемін. Кім? Қандай адам дұға қылса да. Алла субханаһу мынау кейде мынау молдаға барып келіп жолымызды аштырайық деп жүреді. Жоқ, жол ашатын Алла субханаһу ва тағала. Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала мархамет айтады, «Мен еттекилі ежаллеху махрыжа ва ярзуқу мин хайту ла яхтасиб». Кім Алладан қорқатын болса, тақуа қылатын болса, ежаллеху махрыжан, оған шығатын жолын Алла субханаһу ва тағала жасап қояды, шығатын жолын Алла субханаһу ва тағала ашып беріп қояды. Ешкімнің жолын біреу бөгей алмайды, ешкімнің жолын біреу аша алмайды. Тек Алла субханаһу ва тағала қаласа, біреуді себепкер қылуы мүмкін. Көбінше адамзат сол жолы жауып қалып, жұмысы жүрмеуі басқасына өзі себепкер болады. Өйткені таңертең риск бөлінетін кезде ұйықтап жатады. Таңертең риск бөлінетін кезде бамдатқа бармайды. Алла субханаһу ва тағала адамзатты жаратқан иеміз, ең бірінші осы дүниеге келген кезінде оның құлағын қағатын сөз бұл «Ла илаха илляллах» болсын деп азан айтып, тәкбір айтып, оң құлағынан азан айтып, сол құлағынан тәкбір айтып, ат қоюды сүннет қылды. Қараңыз, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям нені алып келген болса, ол Алла субханаһу ва тағала жағынан көрсетілген бағыт. Өйткені Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала "Омай янтиху анил хава ин хуа вахйун юха" дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ешқашан сөйлемеді, сөйлесе тек Алла жағынан вахийланатын вахий. Сол себептен бұл пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям осы адамзат осы дүниеге келгенде біздерге қалай, біз қандай онымен мәміле қылуымыз үйретті. Оған біз азан айтып ат қоямыз керек. Міне азан атып ат қойылды. Енді және бенде Алла тағаланы ұмытып қоймасын деп бес уақыт намазы парыз болды. Таңертең орнынан тұрған кезінде оның ең бірінші істейтін амалы не десе, дәрет алып, Раббысын есіне алып, Раббысына дұға қылып, намаз оқып, дұға қылып, Раббысының алдында тұрып, Раббысынан керегін қажетін сұрайды. Оның керегін қажетін беретін Алла субханаһу ва тағала. Дүние істерімен мәшғұл болып, шұғылданып, дүние істеріне кірісіп кетіп, енді ұмыта берген кезде бесін намаз уақыты келеді. Бесін намазын оқып және Раббымызды есімізге алып, өзіміздің бір әлсіз бір құл екенімізді, бенде екенімізді біліп, қайтадан өзіміз тәубамызға келіп, өзімізді оңдап аламыз. Енді жұмыстың ең қызған кезі әсір уақыты. Құран Кәрімде Алла субханаһу ва тағала хафиз алейхи салауату ва салатул уста дейді. Намаздарды сақтаңыздар, әсіресе орта намаз дейді. Әсіресе орта намаз деген осы әсір намаз. Әсір уақытында бүкіл жұмыстарыңыз қайнаған уақытта бітіре алмай жатырсыз, ара жаққа жүгіресіз, мына жаққа жүгіресіз, жұмысыңыз бітпей жатқан, уақытыңыз жетпей жатқан уақыт. Міне сол кезде есіңізге Раббыңызды алып намазыңызды оқып, өзіңізді қайтадан және түзетіп аласыз. Сосын Құдайға шүкір деп күн бататын кезде ақшам намаз оқисыз. Жататын кезде және Раббыңызды есіңізге алып құптан намаз оқисыз. Алла субханаһу ва тағала бес уақыт намазды парыз қылды әрдайым өзін есіне алу үшін. Міне сол Раббымыз Алла субханаһу ва тағала бендерлерім менен сұраса мен оларға беремін дейді. Сен мен жайлы сенен сұраса мен оларға жақынмын. Қашан қайсыдан дұға тілек қылса мен оның дұғасын тілеген қабыл етемін дейді. Фалиястаджибули, бірақ Алла субханаһу ва тағала шарт қойып жатыр. Фалиястаджибули, бірақ олар да маған ижабат қылсын. Яғни менің бұйрықтарымды орындасын. Мен неден қайтарған болсам тілесін. Алла субханаһу ва тағаланың бұйрықтарын орындау адамзаттың шамасы жеткенше болады. Өзген Құран-ы Кәрімде Алла субханаһу ва тағала фаттақуллаһа мәссатаатум дейді. Сіздер Аллаға ибадат қылыңыздар шамаларыңыз жеткенше дейді. Бірақ Алла субханаһу ва тағала неден қайтарған болса одан тыйылу керек болады. Неден қайтарған болса одан тыйылу керек болады. Қазіргі күндерде осындай балдар туған кезде, туған күннен бастап арақ ішіп, шарап, әртүрлі тойлар, басқалар болып жатыр. Сондай шарап
Алла тағала харамға нәрсені ішіп тұрып, балаға дейін салып, өмір жасып ұзақ болуын, немесе бақытты болуын тілейді. Әрине, Алла субханаһу тағала мейірімді, сол пенделердің күнәларын кешіріп, сол балдарды бақытты да қылады. Бірақ Алла субханаһу тағала әрбір амалымызға жауап береміз. Фариястаджибули, маған олар, маған да олар жауап берсін. Яғни жауап беру немен десе, амалмен. Бұйырған амалдарын орындау мен тыйған амалдарын тыюмен. Оны мен де маған иман келтірсін дейді. Адамзаттың амалы қабыл болу үшін екі нәрсе болу керек. Біріншісі Алла субханаһу бұйырғандай болу керек ол амал. Біріншісі халыс ниет болу керек. Өйткені әрбір амалдарды пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям иннамал амал бинният, әрбір әлбетте амалдардың бәрі ниеттермен болады деді. Сол үшін әрбір амалдың басында не тұрады? Ниет тұрады. Одан кейін ол амалымыз Құран мен хадиске дұрыс келу керек. Ол амалымыз Құранға хадиске дұрыс келу керек. Өйткені пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мен сендерге өзімнен кейін екі нәрсені тастап кетіп жатырмын. Осы екеуін ұстасаңдар адаспайсыңдар. Ол Құран және мен сүннетім. Құран сүннетті ұстасақ біздер адаспай кетеміз. Қараңыздар. Уәлибиби ләәлләһум яшудун. Әрине сонда олар тура жол табады деді Алла субханаһу. Мен тура жол табу үшін біздер тілектің өзін қалай қылуымыз керек және амалымыз өзін қалай жасауымыз керек. Алла субханаһу тағала Раббымыз біздерді осы дүниеге келтірген Раббымыз мына ақиқа, ақиқа деген нәрсені пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям күллу мавлудун муртан би ақиқатихи деді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Әрбір туылған бала оның ақиқасы оның кепілі болады деді. Ақиқат деген сойылатын қойдың атын айтады ақиқат. Ақиқат деп біздер мәселен мынау осы жиын немесе осындай тойдың атын ақиқат деп атап кеткенбіз. Бірақ ақиқат деген сөз негізінде сол күні сойылатын қойдың аты. Ол қой ұл балдарға екі қой сойылады, қыздарға бір, яғни қошқар сойылады. Екі қошқар ұл балдарға, қыздарға бір қошқар сойылады. Енді бұл шамасы жеткен адам. Шамасы жетпеген адам бір қой сойса болады. Шамасы жетпеген адам кейін шамасы жеткенде сойса болады. Бірақ бұл оның кепілі дегені оның астында үлкен нәрсе жатыр. Мына қанша адам шақырды осы жерге. Осы жерде отырған қонақтардан біреуінің тілегі қабыл болса, бәрінің тілегі қабыл болады. Сонымен біргелікте жаңағы баламызға жасалған ақиқамыз қабыл болады. Мына жерде әсіресе мына медреседе өтіп жатыр бұл медресенің шәкірттері де осы жерде бұл неден ақиқадан тамақ жеп отыр. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бұл медресенің шәкірттеріне берілген бір алтын, бір тілла, бір теңге басқа жерге берілген құт тауындай алтыннан салмаға болды. Басқа жерге берілген құт тауындай. Не үшін олай десе, бір ғалым шығатын болса, бір ғалым бүкіл дүниені өзгертіріп жүр. Бір ғалымның өлімі деп пайғамбар салсам, бүкіл әлемнің өлімімен тең деді. Қараңыз. Сол себептен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям фазул алими алал абди кафазли аннахум ражулан деп. Кафазли аднакум ражулан деп. Ғалымның ғабыттан, ғабыт деген күндіз түн ибадат қылушы адамды айтады. Күнімен ораза ұстайды, түнімен қияміллейл, түнімен намаз оқып шығатын адамды айтады. Өмірін ибадатпен өткізетін адамды айтады. Сол ғалымның абыттан ибадат қылушы кісіден айырмашылығы деді, артықшылығы деді. Менің сендердің ішіндегі ең төмен адаммен, яғни сахабалар ішінде сахаба керамдар бар. Сахабалар ішінде ұлы сахабалар бар. Ұлы сахабалар ішінде хұлафай рашидиндер бар. Үмметтің ең абзалы Әбу Бәкір Сиддиқ разияллаһу анху. Одан кейін Умар ибн Хаттаб разияллаһу анху. Одан кейін Усман ибн Аффан разияллаһу анху. Одан кейін Али ибн Абі Талиб разияллаһу анху. Одан кейін ұлы сахабалар келеді. Ашер ибн Мубашшир бил жанна басқа сахабалар келеді. Бірақ сол сахабалар ішінде енді исламға келгендер бар. Енді исламға келді ешқандай қызмет қылған жоқ. Бұлардың дәрежесі исламның әуелінде кіріп, бүкіл өмірін пайғамбарымыздың алдында өткізген адамдар менің дәрежесі бір деп айтады. Сол ең төмен сендердің алдында кісінің менің айырмашылығым қандай болса деп пайғамбарсызсам. Ғалым адамның айырмашылығы абыттан сондай болады. Бұл жерден ғалымдар шығады. Мына жерде Құран оқылып жатыр, Құран жатталып жатыр. Пайғамбар алейхиссалам хойрукум мен тааллямал Құрана ва аллямаху. Сіздердің жақсыларыңыз Құранды үйреніп үйреткендеріңіз. Сіздердің жақсыларыңыз Құранды үйреніп үйреткендеріңіз деді.
Міне сол иншалла сондай бір ұлы мәжілісте отырмыз. Алла субханала тағала бұл мәжілісімізді мүбәрәк қылсын. Пайғамбар саллаллаху алейхи салям хадис құдусиде айтады. Хадис екі түрі бар: хадис набави, хадис құдуси. Хадис набави ләбзі де сөзі де мағынасы да пайғамбарымызға қатысты. Хадис құдуси деген сөзі пайғамбарымызға қатысты болды, мағынасы алла субханала тағала қатысты болды. Құран кәрім сөзі де мағынасы алла субханала тағала. Құран алланың кәлемі, мақлұқ емес. Міне осы жерде сол хадис құдусиде алла субханала тағала айтады: «Әне ұнда донни әбді би» дейді. Егер дейді бендім дейді, мені өз нәпсімде ойлайтын болса дейді, мен оны өз нәпсімде ойлаймын. Бендім дейді, маған дейді бір ғарыс жақын болатын болса, мен оған бір метр жақын боламын. Бір ғарыс жақын болу немен болады десе, бір ғарыс жақын болу бұл Алла субханаху ва тағала разылық үшін бес уақыт намазы. Бес уақыт намазыңыз Аллаға жақын болсын. Не үшін? Құран кәрімде Алла субханаху ва тағала уас жүз уақыт дейді. Сәжде қыл, Аллаға жақын боласың дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям алдында бір сәби қызметін қылды пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға. Сондай қызметін қылды пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, өз таңғалып жаңа баланың зеректігіне, жаңа баланың ақылдығына сөйтіп: «Сендерді бір нәрсе сұра, мен Алла тағаладан сұрайын» деді. Сонда жаңағы жас бала: «Маған бір байлық керек, маған бір патшалық керек, маған бір дүние керек» деген жоқ. «Я Расулуллах, ертең қияметте мен сіздің алдыңызда былай жүрсем» деді. «Я Расулуллах, мен ертең қияметте сіздің алдыңызда былай жүрсем» деді, «жаныңызда жүрсем» деді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: «Сен оған маған көп сәждемен көмектесті. Айни бикатасы суджуд, маған көп сәждемен маған көмектесті. Яғни көп намазбен маған көмектесті». Сол себептен осы жерде иншалла қанша балдарымыз оқып жатыр, ертең бұлардың ішінен қанша ғалымдар шығады. Біз енді бәрін ғалым болуын үміт қыламыз, бірақ ғалым жұрттың бәрі бола бермейді. Сол себептен мынау бекедар нағашымызды не бір сөзінде шүкірлі адамнаға дейді: «Мен әкем» дейді, «төрт жаната жұрттар бекедар нағашын өзін ойлап жүрген». Жоқ, бекедар нағашы емес, ол кісінің әкесі. Төрт жаната өте тақуа адам болған екен. Сол мәселен комбайн айдап жүреді деген, комбайн айдап жүрген кезде бір күні бидайдың науқаны комбайнын қойып намаз оқып жатыр дейді. Бесін намаз, бесін намаз енді он рәкат қой, он рәкат оқып болғанша қанша уақыт болады? Бірден сол кезде райком бірінші секретары келіп қалған, орыс кісі дейді. Соның кейін ана колхоздың председателі ішінен су кетіп қалған ғой енді. Қалай ол мәселен колхоз райком бірінші секретары келіп тұрды, комбайн тоқтап тұр. Қараң, комбайн жалғыз комбайн дейді. Жалғыз комбайнымыз қазір үш комбайн болса да сіменмен оратын кезде қазір біз мәселен өзімізге осы бидай егеміз комбайн жетіспейді. О, неден Тараздан келеді комбайн, осы Шымкент жақтан барады комбайн, қиналамыз оралмастан да. А ол бір ақ комбайн екен да, оны райком бірінші секретары келіп тұр. Сонда ол кісіге намаз оқып болып тұр, ана комбайн енді сағаттай істеп тұр, сонда арқасын қағыпты. Мынау ибадат қылатын, аллаға құлшылық қылатын адамдардың жұмысы да жақсы болады, техникасы да жақсы болады деп қайта мақтап кетті. Қараңыз, бұл алла субхана ва тағала. Міне сол кісі тақуа адам. Бір күні өмірі әйелдердің бетіне қарамайды екен осы. Соң кейін бір айдалада осы кісіні сынап көрейік деп бір сұлу келіншек кетіп жатыр дейді. Есікпен келіп жатыр ол кісі дейді. Қайтеді екен десе, сыртынан бақылаған ғой адамдар. Сонда сол жәндегі жерге қараған бой күйі есігімен өтіп кетті әйелге қарамастан. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеті адам бар, ертең қияметтің күнінде ешбір сая жоқ күнде саясын алатын деген кісілердің бірі: «Роджулун дәату имратун жәмилатун фақала инни ахафаллаху раббил аламин». Бір сұлу әйел зінаға шақырған кезінде ешкім жоқ, мен бүкіл әлемнің раббісінен қорқамын деген. Бұл кісі ол әйелге қарау емес, қарамай өтіп кеткен. Сондай тақуа адам. Қауынеке деген, қауынеккен кезінде осы облыстың бас имамы сол кезде шүкірла деген ағамыз болған. Алла тағала ол кісінің рахметін алсын, жақсы адам еді, осы облыста көп еңбек сіңірген еді. Сол кісіге келіп қауын жегізбестен
нағашыларға қауын жегізбейді. Ғалымдарды құрмет қылғанында, бұл біз көп адамдарды көрдік. Ғалымдарды құрмет қылған кісілердің балдарынан сондай ғалымдар шыққан. Бұл кісінің міне екі баласы ғалым болды. Біреу Алайдар нағашы, Алла тағала кісіне рахмет етсін. Біреу Бегейдар нағашы. Алайдар нағашы мәселен біздің облысты қанша жыл басқарды? Тараз, Жамбыл облысын қанша жыл басқарды? Муфтидің орынбасары болды. Енді міне ерсінде қари шығып отыр. Бұның бәрі неден десе, бұның бәрі сол Төлжан атамыздың дұғаларынан, білімді, білім иелерін жақсы көргендерінен. Сол себептен біз осы медресені жақсы көрсек, осы медресеге қызмет қылатын болсақ, Алла субханаһу ва тағала біздің балдарымыздан сондай ғалымдар шығарып қояды, сондай қарилар шығарып қояды. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям, тәлім беруші бол, тәлім алушы бол, тыңдаушы бол, оларды жақсы көруші бол, бірақ бесіншісі болма, оларды жек көруші болма деді. Алла субханаһу ва тағала солардың кейбір адамдар бар, төртеуі де болуы мүмкін де ол. Төртеуінен де болуымыз Алла субханаһу ва тағала нәсіп етсін. Әлі тәлім беруші, әлі тәлім алушы, әрі тыңдаушы, әрі жақсы көруші. Әбу Бәкір Сиддик разияллаһу анху пайғамбар алейхиссалам айтты, жәннаттың сегіз есігі бар, сегіз сынып адам кіреді деген кезінде Әбу Бәкір Сиддик разияллаһу анху, я Расулаллах, сол жәннаттың сегіз есігінде кіретін адам бар ма деген кезде, иә, оны мен сен де ойлаймын. Қараңыз, Әбу Бәкір Сиддик разияллаһу анху хулафай рашидин қандай амал ісі болған. Енді мәселен мынау уақытымыз жақындап қалды деп жатыр. Иншалла Алла субханаһу ва тағала мынау ақиқамызды қабыл, мұраттарымыз қалсын. Уахиру дауана алхамдулиллахи раббил аламин. Амин. Амин. Алла елге тыныштық, халыққа амандық берсін. Мына беріп отқан ақиқаны қабыл етіп, мына баламыз үлкен азамат болып, артынан іні қарындастар ере берсін. Баршаңыздың отбасыңыз аман болсын. Екі дүниеде жүздеріңіз жарық болсын. Я Алла, тілектеріміз қабыл етсін. Амин. Я Аллахым, мына дүниеге келген перзентіміз Омар разияллаһу анһуде әділ болсын. Сонда елге басшы болсын, дінге қызметші болсын. Алла тағала денін сау өмірін ұзақ қылып, бір әулеттің үлкен ақсақалды атасы болып, өмірін Алла ізгілікпен жалғастыра берсін. Мына Қалилұлы бауырымыздан да Алла разы болсын. Енді бұл кісінің де еңбегін Алла сауаптан жазып, екі дүниеде бұл кісінің де осы жерде қызметкерлерді де осы жерге жағдай жасап жатқандарды да Алла екі дүниеде бақытына жеткізе берсін. Халилла бауырымыз енді өте кішіпейіл адам. Осы мәселе осы өздеріңіз білесіздер, Шымкентте мәселен осындай ортада осындай медресені ұстап тұру әркімге жеңіл емес. Қазіргі күнде бір семьясын басқарамай жатқан кезінде адамдар осы үлкен медресені басқарып, оның қанша қаражаты бар, басқасы бар. Қазіргі күнде Қазақстанда, Қазақстан тарихында бірінші рет, мәселен бізде қыздар медресесі бар. Біздерде қыздар медресесіне қыздарға білім береміз. Бірақ қари қыздарды дайындайтын Қазақстанда бірінші медресе салынып жатыр. Осыған бір кірпіш көмегін бере алса, ол берсе, ертең қияметте соның сыйлығын көреді. Бір күні бір бай келіп жатыр еді, мешіт салған дейді. Ол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям, кім мына дүниеде мешіт салатын болса, жәннатта оған Алла субханаһу ва тағала үйді құрамыз деген, үйді бина қыламыз деген. Жәннатта бай, жәннаттағы бай үй қандай болады? Сонда бір бай кетіп жатса дейді, мешіт салған, жаңағы үйіне қарап, алдында біреу кетіп бара жатыр дейді жаңағы қосын. Мен мына мешітті мен сағынамын ғой, сен қайда кетіп бара жатсың десе, мен бір шегені алып барып сол кезде деп айтады дейді. Соған ұқсап ертең бәріміз қолымыздан келгенше осы медресеге атсалысайық, осы медресеге атсалысып көмек беретін болсақ, ертең ақыретте алдымыздан шығады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وأنا الليل وأطراف النهار يا إله العالمين يا خير الناس لئن توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولجميع المؤمنين من أدعو المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعوات ورفيع الدرجات مزيد البركة ويقضي الحاجات يا ربنا كريم أذن мына жексен бауырымыз істеп отқан бұл ақиқалардың қабылығын мұраттардың қасылығын өзінің келінінің ата аналарының баршасының өмір жастарын ұзақ дендерін саулығын я раббана кәрим өзіне деген жанұясына деген ата ана бауырларына деген қандай хайыр тілектер болса өзің артығымен бергін мына дүниеге келген салафиттен баламыздың я раббана кәрим өмір жасын ұзақ денін саулығын әке шешесінің көз қуанышы болып жүруін өзің нәсіп еткін бүкіл елінің көз қуанышы болуын нәсіп еткен я раббана кәрим мұраттар қары мүкәммәл ғалымдардан болатын салих перзенттерден болуын арқасынан көп інілер болатын перзенттерден болуын өзің нәсіп ет я раббана кәрим мынау жексен бауырымыздың осы ақиқасын қандай жақсы тілекпен істеп жатқан болса өзің артығымен бер я раббана кәрим ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه